Өңірде су тасқынынан зардап шеккен шағын және орта бизнес иелерінің шығындарын өтеу бойынша өтініш қабылдау жүріп жатыр. Бұл ретте мемлекет өтейтін төлемді қандай кәсіп иелері ала алады? Оларға қойылатын негізгі талаптар қандай? Бұл туралы сала мамандары өңірлік коммуникациялар қызметінде айтып берді. Қазіргі уақытта облыс әкімінің қаулысы негізінде комиссия құрылып, олар тиісті бақылау жұмыстарына кіріскен. Бұл ретте қаладағы өтініш беріп үлгерген 49 кәсіптік нысанның шығындары есептеліп жатыр. Ал қалған кәсіптік нысандар аудандарда орналасқан. Ондағы шығынды есептеу тиісті алгоритм бойынша жүзеге аспақ. Алгоритм бойынша ең біріншіден бізде судан зардап шеккен аудандарда арнайы бөлек комиссия құрылады. Мына жеке тұлғалардың бөлек комиссиясы. Осыған орай ең біріншіден шағын және орта бизнес субъектінің басшысы немесе өкілі сол аудандағы комиссияға ең бірінші жүгінеді. Сол комиссия сол зардап шеккен нысанға барып жаңағы судан зардап шеккен туралы деген қолына қорытысын береді. Ол жақта барлық сумалар алдын ала жазылған, енді кәсіпкердің ауызша бойынша және визуалды аралаудың жөнінде жазылған. Осыған орай бізде сайтымызда 4 бағалаушыны бекіткен болатынбыз. Сол бағалаушылар олар жүгініп, өз қаржысынан, ең біріншіден, өз қаржысынан жаңағы бағалауға тапсырыс береді. Бұдан кейін шығынға батқан кәсіпкер зардап шеккені туралы қорытынды қағаздалып, комиссия көмегімен бүлінген мүлікке бағалау жұмысын жүргізеді. Сондай-ақ кәсіпкерлер ескеруі қажет тағы бір жай. Үш бағытты төлейміз. Ең біріншісі ол мына бағалаушыға жұмсаған қаржысы. Мысалы, бағалаушы шағын объект болса, шағын нысан болса, ол жаққа сумасы аздау болуы мүмкін. Үлкен жаңағы нысан болса, ол жақта құрылыс жұмыстарын жүргізіп болса, немесе ғимаратты жөндеу керек болатын болса, ол жақта бағалаудың бағасы сәл жоғары болады. Ең біріншіден сол біз бағалаушыға жұмсалған қаржының шығындарын төлеп береміз міндетті түрде. Екіншіден мына тауарлық материалдық заттар дейміз, тауар материал ценности, ол іштегі тұрған бүкіл мына кәсіптер жүргізуге көмек беретін құрал жабдықтар. Сол құрал жабдықтарды біз мына айырмашылығы, ерекшелігі біз мына салық органдарына сол кәсіпкердің айналымы бойынша өтеп береміз. Бір қызығы, төтенше жағдай жарияланбаған аудан кәсіпкерлері де тасқыннан зардап шексе, үкімет тарапынан тиісті көмек ала алады дейді салаға жауаптылар. Ереже оған қарамайды. Біз ереженің аты судан, су тасқыннан зардап шеккен деген субъектілер. Сондықтан барлық аудандарға ол ережелер тиесілі. Барлық кәсіпкерлеріңізге тапсыра беруіңізге болады. Ол мына 6 аудан жарияланған төтенше жағдай қарамастан. Өтініш қабылдау жұмыстары өңірдегі кәсіпкерлердің шығыны толық өтелгенше жалғасады. Дегенмен мамандары табиғи апаттан шығынға сұрағандарды уақыт жоғалтпай өтініш беруге шақырды. Амагелді Табайұлы, Нұрболат Қуантайұлы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.